Әр адамның бойында психоэмоционалды қысымдар болады. Оны біз блок деп айтады қарапайым сөзде. Ол блоктар, яғни ақшаға байланысты блок болуы мүмкін, яғни қызметте табысқа жетуге, карьера жолында блок болуы мүмкін, достықпен, яғни үнемі жалғыз жүреді, өйткені дос болуға да қорқыныш, яғни ол да блок. Міне, осындай адамның бойында психоэмоционалды түрлі блоктар болуы мүмкін. Бұл арт-терапияның бір кереметі — осы ішкі шиеленіспен, өзіңіздің ішкі жан дүниеңіздегі отырған блоктармен жұмыс жасауға көмектеседі. Арт-терапия дегеніміз — ол біздің ішкі жан дүниеміздегі біз білмейтін түп санадағы ақшаға деген, жұмысқа деген, қызметке деген блоктарымыздың шешуіне көмектеседі. Мысалға, сіз сурет салып отырып, осындай қарапайым сурет салып отырып, сіздің жан дүниеңізге, яғни ішкі блоктарыңызбен жұмыс жасап отырғаныңызды өзіңіз байқамауыңыз да мүмкін. Оны мамандар біледі. Егер сіз осы оқу курсына келсеңіз, сіздің жан дүниеңізде қандай блоктар бар, қандай ішкі қысымдар бар, соны түсінетін боласыз. Осы сурет салу арқылы болашағыңызды жарқын бояулармен бояу арқылы өзіңіздің арманыңызға жетуіңізге көмектеседі.